Сәлеметсіздер ме, оқушылар? Сіздерді әдебиетті оқу сабағы күтуде. Бүгінгі сабағымыз ерекше болмақ. Себебі, өткен ғасырларда өмір сүрген ұлы ұстаздарымыздың шығармаларымен танысамыз. Сол шығармаларындағы негізгі ойды анықтайтын боламыз. Мына кісі кім? Ең алғашқы қазақ мектептерінің ашылуына үлес қосқан қазақтың ұлы педагогы, ұлы ұстазы Ыбырай Алтынсарин. Ал енді балалар, Ыбырай атамыздың «Бұл кім» деген өлеңін тыңдайық. Бала, бала, бала деп, түнде шошып оянған, түн ұйқысын төрт бөліп, түнде бесік таянған. Балалар, өлеңде кім туралы айтылған? Жарайсыңдар, бұл ана екен. Қазір ана сөзіне бес жолды өлең жазайық. Менің не жазғанымды көргілерің келе ме? Ана, мейірімді, қамқор, еркелетеді, тамақтандырады, мәпелейді. Мен анамды жақсы көремін. Шеше, аналарымыз бізді не істейді екен? Олай болса, бүгінгі сабағымыздың тақырыбы «Мәпелейсің мені анам» деп аталады. Мына суреттегі аналардың бейнесіне қараңыздаршы, не байқадыңыздар? Біреуі жас, екіншісі кәрі. Оны қайдан білдіңіздер? Бірі ақ шашты, екіншісі қара шашты. Ананың шашы неден ағарады екен? Осы туралы енді кеңестік кезеңнің ұлы ұстазы Василий Александрович Сухамлинскийдің ақ шаш әңгімесімен танысақ деймін. Миша анасының басынан үш тал ақ шашты көрді. Ана басында үш тал ақ шаш бар екен деді. Анасы езу тартып күлді де қойды. Бірнеше күн өткен соң Миша анасының басынан тағы бір тал ақ шаш түскенін байқады. Ана деді Миша таңданып, басыңда ақ шаш төртеу болыпты. Бұрын үшеу ғана еді ғой, неге тағы біреуі ағарып кеткен? Қалай ойлайсыздар, анасы не деп жауап берді? Ауырғаннан, деді анасы. Ананың жүрегі ауырса, шашы ағарып кетеді. Жүрегің неден ауырады? Ананың жүрегі қай кезде ауыруы мүмкін? Есіңде ме, сен өте биік ағаштың басына өрмелеп шықтың ғой. Мен оны терезеден көріп тұрғанмын. Сенің жіп-жіңішке бұтақта тербеліп тұрғаныңды көріп, жүрегім ауырып кетті. Содан шашыма ақ түсті. Миша не істеді деп ойлайсыздар? Миша үнсіз ойланып ұзақ отырды. Сонан соң анасына келіп, құшақтады да, «Ана, мен жуан бұтақта отырсам, шашың ағармас па еді?» деп сұрады. «Қалай ойлайсыздар, Миша жуан бұтақта отырғанда, анасының шашы ағармас па еді?» Үйде аналарыңыздан, «Сіздер жіңішке бұтақта отырғанда,
өзін қалай сезінетінін, жуан бұтақта қалай сезінетінін сұрап көріңіздер. Бұл әңгімеден өздеріңе қандай ой түйдіңіздер? Ата-анамыздың жүрегін ауыртпайық. Мәтінде автор не туралы айтқысы келді? Мына нұсқалардың қайсысын таңдар едіңіздер? Ананың шашының ағаруы, ананың баласын жақсы көруі, баланың ағашқа өрмелеуі. Жарайсыңдар балалар, мен ананың баласын жақсы көруі деген нұсқаны таңдар едім. Жақсы көргендіктен ғана ананың жүрегі ауырады. Мәтіннің атауын қалай өзгертер едіңіздер? Ана жүрегі, ана махаббаты деген тақырыптарды қоюға болады екен. Сонымен балалар, бүгінгі сабақта біз өз мақсатымызға жеттік пе? Қалай ойлайсыздар? Бүгінгі сабақта біз мәтінге ат қойдық, ақ шаш әңгімесінің атауын өзгертіп көрдік. Ыбырай Алтынсариннің өлеңіндегі Василий Сухоминскийдің әңгімесіндегі шығарманың негізгі ойын тұжырымдадық. Ақ шаш әңгімесінің үзінділеріне сүйене отырып, оқиғаның соңын болжадық. Жарайсыздар балалар, өзіміз үшін бір қол соғып қояйық. Бүгін ана туралы шығармалармен таныса отырып, ойларыңызға не келді? Өз аналарыңыз туралы шығарма жазғыларыңыз келіп кетті ме? Олай болса, мен сіздерге мынадай тапсырма бергім келіп отыр. Сіздер өз қалауларыңыз бойынша тапсырманы орындап жазыңыздар. Өз аналарыңыз туралы эссе жазуға, өлең жазуға, тіпті анаңыздың суретін салуға да болады. Жарайсыздар балалар, осымен сабағымыз аяқталды. Ата-аналарымыз аман болсын. Біз ылғи қуантып жүре берейік. Осымен сабағымыз аяқталды. Қош, сау болыңыздар.